Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Меня зовут Дидар Капанғызы. Я веду канал для изучения казахского языка. У нас сегодня 3-й урок. Продолжаем тему знакомства, используя личные окончания. Как я ранее говорила, что в начале урока мы будем знакомиться с наиболее часто встречающимися фразами. Запоминайте их, если они нужны, и практикуйте. Танысайық. Давайте познакомимся. Танысайық. Таныс болайық. Будем знакомы. Таныс болайық. Танысып қой. Познакомься. Танысып қой. Таныс болыңдар. Танысып қойыңдар. Познакомьтесь. Таныс болыңдар. Танысып қойыңдар. Вежливая форма. Таныс болыңыздар. Танысып қойыңыздар. Познакомьтесь. Таныс болыңыздар. Танысып қойыңыздар. Танысқаныма қуаныштымын. Рад знакомству. Приятно познакомиться. Танысқаныма қуаныштымын. А теперь давайте составим небольшие диалоги на тему знакомства. Сәлеметсіз бе? Таныс болайық. Мен Сәулемін. Сәлеметсіз бе? Жақсы, танысайық. Мен Айманмын. Танысқаныма қуаныштым. Мен де қуаныштым. В этом диалоге все слова должны быть знакомы вам. Добавлю только, что в последней фразе «мен де қуаныштымын». «Де» означает «тоже». Я тоже. Мен де қуаныштымын. Я тоже рада знакомству. Еще один пример. Сәлеметсің бе, Айман? Сәлеметсің бе, Сәуле? Айман, танысып қой, бұл Жанна. Қуаныштымын, Жанна. Мен Айманмын. Танысқаныма қуаныштым, Айман. Если вы только начали изучать казахский язык, прослушайте диалоги несколько раз. После повторяйте, говорите вслух. И в любом удобном случае знакомьтесь на казахском, используя эти фразы. Для закрепления составьте такие же диалоги знакомства. Можете поделиться с нами. На прошлом уроке мы говорили, кто я по профессии и по национальности. Сегодня мы будем говорить, кем мы являемся в семье. Для этого давайте сначала познакомимся с названиями членов семьи. Послушайте меня, а затем повторяйте. Отбасы. Отбасы. Ата-ана. Ата-ана. Әке-шеше. Әке-шеше. Ата. Ата. Әже. Әже. Апа. Апа. Әке. Әке. Ана. Ана. Шеше. Шеше. Аға. Аға. Әпке. Әпке. Бауыр. Іні. Іні. Қарындас. Қарындас. Сіңлі. Сіңлі. Еркек. Еркек. Ер адам. Ер адам. Ер кісі. Ер. Ер. Әйел. Әйел. Жігіт. Жігіт. Қыз. Қыз.
апай, апай, тәте, тәте, тәтей, тәтей. Не будет лишним знать, что в некоторых регионах Казахстана тәте называют мужчин, дядю или отца. И еще мы привыкли слышать обращение к незнакомым людям как мужчина, женщина, парень, девушка. Но при обращении на казахском эти слова дословно переводить неправильно. Если незнакомый мужчина старше вас, вы можете сказать «ага», «агай». Если это женщина, «тате», «татей». К более молодым можете сказать «апай». Если это парень, говорите «баурым», «энем», «энешек». Естественно, если он младше вас. А если это девушка младше вас, то мужчины говорят «карндас», а женщины «сіңлім». Пожилым людям обычно говорят «ата», «атай». К бабушкам «әже», «әжей». Полное видео о названиях родственников можете посмотреть у нас на канале и пополнить свой словарный запас. Продолжаем урок. Сначала мы говорим, кем мы являемся в семье. «Кім» означает «кто». «Кім». Вопрос «кім» означает «кто». Когда вы произносите слово «кім», звук не надо тянуть или не надо произносить как звук «и». «Ким», например. Звуки «о», короткие звуки, между звуками их почти не слышно. Поэтому просто говорите «кім». «Кім». На канале есть отдельное видео о звуках. Посмотрите, если нужна помощь. На казахском языке вопрос «кім» задается только к человеку. А все остальное, предметы, животные, птицы, отвечают на вопрос «не». Запомните это. Итак, раз мы говорим о себе, то к вопросу «кім» мы должны добавить личное окончание первого лица. «Мен кіммін?» Кто я? Или я кто? Отвечаем. Послушайте меня, затем повторяйте. Мен атамын. Атамын. Мен әжемін. Әжемін. Мен апамын. Апамын. Мен әкемін. Әкемін. Мен шешемін. Шешемін. Мен анамын. Анамын. Мен ағамын. Ағамын. Мен әпкемін. Әпкемін. Мен бауырмын. Бауырмын. Мен інімін. Інімін. Мен қарындаспын. Қарындаспын. Мен сіңілімін. Сіңілімін. Мен еркекпін. Еркекпін. Мен ер адаммын. Ер адаммын. Мен ер кісімін. Ер кісімін. Мен әйелмін. Әйелмін. Мен жігітпін. Жігітпін. Мен қызбын. Қызбын. Мен апаймын. Апаймын. Мен тәтемін. Мен тәтемін.
Как вы заметили, слово местоимение «мен» можно и не говорить. Окончание «мон мен», «бон бен», «пон пен» указывает, что это «я». Ну, а если вы хотите сказать о ком-то, то это проще простого, если вы знаете слово. Ол кім? Кто он? Или кто она? Ол кім? Отвечаем. Слушаем меня и повторяем. Ол ата. Ол әже. Ол әке. Ол ана. Ол шеше. Ол аға. Ол әпке. Ол бауыр. Ол әні. Ол қарындас. Ол сіңілі. Ол бауыр. Ол еркек. Ол ер адам. Ол әйел. Ол жігіт. Ол қыз. Ол апай. Ол тәте. Ол тәтей. Закрепим тему. На экран будут выходить картинки. Вы сначала ответите на вопрос «Ол кім?», затем на вопрос «Мен кіммін?». После мы покажем правильный вариант. Проверьте себе. Последнее задание повторяйте, пока не научитесь правильно присоединять окончания и не запомните слова. На этом все. Спасибо, что были с нами. Надеемся, что наше занятие было полезным для вас. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.